Ауыл шаруашылығы өнімдерін поштамен тегін жіберуге болады. Батыс Қазақстан облысында осында пилоттық жоба жүзеге асып жатыр. Мал бағып күнелтіп отырған тұрғындар ет пен сүт өнімдерін қалаға немесе өзге елді мекендерге оңай сата алады. Жергілікті билік жаңа жоба арқылы жұмысы отбасыларға қолдау көрсетуді көздеген. Әзірге тегін қызмет түрін Тасқала мен Бәйтерек аудандарының шаруалары пайдаланып отыр. Әкімдік енді бұл бағытта бюджеттен қаражат қарастыруды жоспарлап отыр. Ауыл шаруашылық тағамдарын жылда біз беріп жіберетін едік таксилар арқылы, бірақ соңғы екі айдың ішінде термобукс туралы естігесін, сол термобукс арқылы почтаға барып біз сал жібереміз. Мысалы, мына майды тоңазытқышқа салып оны қатырып қоямыз ғой, ол сол күйінде жазғы мезгілде белгілі мекен жайға 24 сағаттың ішінде апарады.